көрермендер, бейсенбі берекелі болсын. Қалдарыңыз қалай? Жағдайларыңыз жақсы ма? Өмірдің әртүрлі ситуацияларында үнемі позитивті жүреге шақыратын Өмір көркем жобасы тікелей эфирде. Бүгін сіздерге мүмкіндігінше тағы да алдағы бір сағатты барынша пайдалы ақпараттарға қанық еткіп өткізуге талпынатын боламыз. Біздің шығармашылық ұжымы сақадай сай, сонымен біз не ұсынамыз? Отбасында қаржыны кім ұстау керек? Не деген сұрақ десеңізші? Отағасының тапқаны отбасына, ал әйелдің айлығы өзіне деген ұғымға қалай қарайсыздар? Қаржыгер маманның пікірін білеміз. Жыршылық өнер мен отбасылық өмірді қатар алып жүрудің сыры неде? Оның астында біраз жыр бар. Осыны жыршылық қасиеттің қандай тылсым күші бар екені туралы, өнерге деген қазіргі жастар қаншалықты қызығатыны туралы жыршы термеші Зағипа Иманғалиева айтып береді. Және тұмауратудан сақ болуға арналған лимонмен, балмен, жалбызбен шай ішудің және оны дайындаудың және аллергия қоздыратын оны ағзамызға пайдалы болатын және аллергия қоздыратын шайлардан сақтанатын ингредиенттер туралы маман айтып беретін болады. Нутрициолог Салтанат Жолдасбекова біздің студиямызда қонақта болады. Осының барлығы Өмір көркемде. Тамашалайық. Өмір көркем. Сүйінші құрметті көрермен, отандасымыз Данис Қуандығұлы Мысырдың Шарм-эль-Шейх қаласында 8-10 және 12 жас аралығындағы шахматшылар арасында әлем чемпион атанды. Данис осы жолғы байрақты бәсекеде 7 рет жеңіске жетіп, 4 рет тең түскен. Дәл қазір Данис Қуандығұлымен біз онлайн байланыс орнатуға дайынбыз. Данис бізге не айтады екен, жағдайы қалай екен, сұрайық өзінен. Қайырлы күн. Сәлем, Данис. Данистың жанындағы құрметті көрермендер, оның анасы Шынар Мейірхан қызы. Қайырлы күн. Қалдарыңыз қалай? Сәлеметсіз. Иә, өте қарапайым, жинақы, артық сөз жоқ дейсің ғой. Құттықтаймын, жеңіс құтты болсын, бәрі жақсы болғанына өте қуаныштымыз. Данис, бұл нешінші жеңіс? Ар жақтағы кубоктарды, медальді қарамайсыздар ма? Фондағы. Бесінші жеңіс, е? Аха, Шынар ханым, Данисті бесінші жеңіс, кешірім сұраймын. Шынар, сіз Данисті шахматқа қай жасында бердіңіз? Бұндай үлкен жеңіске бірінші рет жеттір дүниеде. Ал енді бұл бірнеше дүркін қаланың жеңімпазы болды, республикамыздың жеңімпазы болды. Ол енді көбірек 4-5 рет болды мекен. Шахматқа 5 жасына толмай барды. 4-8 айында барды бірінші рет. 4-8 айында. Ерте бастапсыздар. Қызығушылық Данистің өзінен болды ма негізі? Иә, біздің үйде Данистқа бала қарау күтуші болды. Сол кісі біріншіден шашки үйретті. Шашкеден кейін бір-екі аптадан кейін бұл кішкентай жігітті біз үйде ешкім жеңе алмай қойдық. Аха, оқо, қандай тамаша. Иә, сосын әкесі айтты, шахмат үйрету керек, шахмат кішкене қиындырақ болады. Енді ол фигураларды үйретті, бірақ коин деген фигураны дұрыс түсіндіре алмай қойды. Көгізде подъезде қабарландыру шықты, осылай шахмат дайындаймыз деп. Тура үйдің басында Аскин деген клуб болды, сол жерге шахматқа бердік, аптасына шүрет барып жүріп, сөйтіп шахматқа қатты ғашық болды бұл бала, сөйтіп шахмат басталды. Сон бір деті 6-8 ай сол жерде дайындалды. Бірақ тренер айтты, ол жердің балалары, көбінесе көп балалар, жаңа балалар келеді, Данисқа ойнайтын соперник болмады деп. Иә, бәсекелес болмады, қарсылас болмады. Қарсылас болмады деп. Сөйтіп байқауға шықтыңыздар ма? Сөйтіп августтен бастап біз академия, Жансай атындағы академияға бардық. Сол жерден бастап, міне 5 жыл сол жақта. Видеолардан көріп тұрмыз Данис пен Жансаяның сәттерін. Бұл қандай оқиға айтып беріңізші? Брифинг болды, ә? Сол бір 5-6 жасында, нәріне,
мегацентрда сеанс одновременной игры деген болды. Бізде жансаямен бұлар кішкентай балалар, бұларға қызықты ғой. Жансаямен ойнап, енді міндетті түрде бәрі жеңілді ғой бұл балалар. Соның кеше пресс-конференцияда да айтып, кішкентай кезінде әкесі үйретіп қоятын. Сен кімге ұтыласың, солардың бәрін есінде сақта. Соның кейін бір сәті келгенде, реті келгенде олармен ойнап, ұтуға тырыс деп. Сол айтқан балалық сөз ғой кеше. Тамаша, өте қуаныштымыз. Енді Данис, не істейміз енді? Келесі мақсат қандай? Шахматшылардың сондай келесі өздеріне таңдап жүретін қарсыластар болады. Кімнің партиясы саған қатты ұнады мысалы? Қай партияны жақсы көресің шахматта? Данис? Мен ойнаған жақсы көрдім. Жоқ, әйгілі мысалы комбинациялар бар, я? Әйгілі шахматшылар ойнаған, қытайлықтардың комбинациялары бар ойнаған кезде. Әлем оны қайталауға тырысады, я, мысалы. Немесе грузиялықтардың комбинациялары бар танымал. Қай партия ұнайды? Қай комбинация есіңде қалды? Қайсыны қайталағың келеді? Американ. Тамаша, жақсы, өте қуаныштымыз. Енді жеңістер көп болсын. Жансаяны жеңуіңе тілектеспін. Я, менің ойымша сол жеңілген қарсыласпен қайта кездесуді қалайды үнемі шахматшылар. Шынар, бұл сіздің жеңісіңіз деп ойлаймын. Сіздің отбасылық жеңістердің бірі деп ойлаймын. Үйде кубоктар самсап тұратын сөре көп болсын. Толып тұрсын бәрі, Данистің жеңістері көп болсын. Өте қуаныштымыз. Рахмет. Сау болыңыз. Иә, қазақ елінің байрағын биікке көтеретін бұрынғы стереотипті пікірлерге сенетін болсақ, тек мықты жаңағы ұзақ уақыт бойы шыныққан біраз иерархиялық қадамдардан аман-есен өткен адамдар болса, қазір осындай міне шағын ғана, кішкентай ғана оқушылар, балалар алғашқы қадамдарының өзінде әлемдік деңгейде жеңіске жетіп жатады. Өте қуаныштымыз. Жақсы, хабарымыз жалғастырайық. Жалпы осы күндері енді елімізде 8 миллион 400 мыңнан астам адам несиеде отыр. 90 күннен кешіктірген қарыздың көлемі 1 триллион 400 миллиард теңгеден асқан. Яғни 1,5 миллионнан астам азамат қарызын төлемеген. Осыған байланысты қарызсыз қоғам деген бағдарлама бар. Оны білеміз. Жалпы елде қаржы сауаттылығын артыру қалай жүріп жатыр, отбасылық бюджетті қалай басқару керек. Жалпы отбасылық бюджет деген сөзді көп айтамыз, бірақ көп жағдайда қаржылық сауаттылықты артыруға келген кезде адамдар тек өзін сауаттандыра бастайды. Бірақ отбасылық бюджет болғаннан кейін қаржылық сауаттылықты артыру курстары да, бағдарламалар да отбасылық деңгейде болу керек деп ойлаймын. Қаржыгер Фариза Сағиевадан сұрайық, бізбен келіседі ме, келіспейді ме, не айтады екен? Қайырлы күн, қаржыгер Фариза ханым, келіңіз. Қалыңыз қалай? Саламатсыз. Жайғасыңыз? Өзіңіз көргенімізге қуаныштымыз. Рахмет. Сізге тиіспейміз. Қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Сонымен қаржылық сауаттылықты отбасылық деңгейде өсіру. Жалпы елдегі қаржылық сауаттылық деңгейі қандай, не дейсіз? Елде соңғы кезде қаржылық сауаттылықтың арттыру, сол туралы білім алу өте қазір тенденция көбейіп келеді, және оған мен өте қуаныштымын. Тіпті өздерінен бөлек балаларды қаржылық сауаттылыққа үйретіп жатыр. Бұл жақсы көрсеткіш деп ойлаймын соңғы 3 жылдықта статистика бойынша. Енді қаржылық сауаттылық манағы сұрағыңыз. А статистика қандай? Статистика соңғы 3 жылда 50%-ға жоғарылаған. 50%-ға жоғарылаған. Қаржылық сауаттылық пен қызығушылық адамдардың артуы және сол туралы білімдерді сатып алуы. Қаржылық курстар өте бастаған, иә? Қазақстан ішінде. Бізде жалпы қаржылық курс өткізетін маман көп пе? Маман ондай қазақ тілінде сұрап именно қазақ тілінде өткізетін мамандар аз, бірақ тегін курстар қазір көп. Банктердің тарапынан, сайттардан, YouTube арналарынан жақсы тегін курстар алуға болады. Қаралымдар қандай екен? Қаралымдар аз. Көбісі, негізінде көбі СНГ-нің эксперттерінен сатып алады. Ресейлік, иә. Көп сондай. Бірақ ресейлік эксперт бізге біздің мемлекеттегі жағдайға сәйкес қаржылық сауаттылықты бере алама? Қаржылық сауаттылық мемлекеттік жағдайға байланысты емес, қаржылық сауаттылықты өткен адам ол экономикалық жағдайды да
сараптай алады, және де жаңа бюджет басқа ол үшін бір белгілі бір елге тәуелді болу міндетті емес. Жақсы, қаржылық сауаттылық ендеше неге байланысты? Қаржылық сауаттылық ең бірінші қарапайым адамға ол қаржылық сауатты болу үшін бір экономиканы, финансы бітіру міндетті емес. Қарапайым өзінің шығынын есептей алу білу керек, және де жинақ ақшаны артына жинай алу керек, және де табатын табысың шығысыңнан көп болу керек. Қарапайым қаржылық сауаттылық. Сіз қаржыгерсіз? Мен қаржыгермін, иә. Қанша жыл жұмыс істедіңіз? 10 жылдан асты. 10 жылдан. Ал бірақ консультация бересіз бе? Консалтинг бар ма сізде? Жоқ, менде жоқ. Мен үлкен адамдарға, ересек адамдарға бермеймін. Мен қазіргі таңда балаларға арналған қаржылық сауаттылық және олардың ата-аналарымен жұмыс жасаймын. Тамаша, ол қалай жүзеге асырады? Сіздің бағдарламаңыз қандай? Менің бағдарламам біріншіден ата-анамен жұмыс жасаймын. Өйткені ең бірінші бала айтады ғой, өз баланы тәрбиелемей, өзіңді тәрбиелей. Балаға қаржылық сауаттылықты үйрету үшін ата-ана бірінші өзі түсіну керек, ол не екенін. Және қарапайым дастарханда, үйде айтылатын әңгімелер, баланың қойылатын сұрақтары қаржыға байланысты, қарапайым ақшаға байланысты. Тіпті 3 жастан 5 жасқа дейінгі кішкентай балалар айтады ғой, мысалы, ақша деген не, сондай кезде бір оның алдағы өміріне пайдасын тигізетіндей етіп жауап беретіндей сондай ата-аналармен жұмыс жасаймын, сондай білім беремін. Онан кейін балаларға да білім беремін. Жаңағы инвестиция, ақша деген не, бюджет қалай құру керек, соны қарапайым балалардың тілінде жеткіземін. Яғни балалар ересек өмірге қадам басқан кезде ол білу керек. Мысалы, біздің қазіргі Қазақстандағы закредитованность дейді ғой, несиеге Қазақстан белшеден батқан былайға шық азаматтары. Ол неден? Тіпті артық жинақ ақшалары жоқ. 50%-дан жоғары халықта артық жинаған ақшалары жоқ. Ол неден? Ол сол барлығы бала күнімізден туындайды. Яғни бала күнімізден бізді жинақтауға, немесе жаңағы сол ақшаны бір пайдалы дүнияға жұмсауға, одан кейін жаңағы кез келген импульсивті нелер алмауға біз үйретпеген, эмоцияға біз беріліп аламыз. Сондайда үйретпеген. Бала өсті, есейді, ата-анасының ұясынан ұшты, ол не істейді? Оның білімі жоқ. Қайталайды. Иә, оның білімі жоқ. Оның көргені жаңағы ата-анасының қарыз беруі, несие төлеуі, үйде айтылатын әңгіме, несие беру, қарыз қайтару. Ол да қалыпты жағдай болып ол есептейді, сондықтан ол да дәл сондай жолға түседі. Сондықтан осы бастан ата-ана сондай баласының өмірінде сондай қайталанбас үшін сценарий қазірден бастап баламен жұмыс жасау керек. Енді біреулер ойлайды, балаға қаржылық сауаттылығы ойбай, одан экономист шығарамыз, олай емес. Ол қанымға қарапайым тісіңді жу гигиенін үйреткен сияқты дәл сондай білім беру. Иә, оны түсіндік. Жалпы енді барлық маман осылай айтады. Осылай айтады, айту керек, баланы сөйлеген ақша деген не екенін көрсету керек, біз оған қолдан шешілген ақшаны қолына ұстату керек, біз ешкім істемейді оны. Мен 6 жасар қызыма Каспий Голд ашып қойдым. Мен оған ақшаны барып, банкоматтан шешіп, мынаны ұстап барып жұмса демейді екенмін. Түсіп қалса, иә, барады жұмсайды, санайды, иә. Бірақ онлайн ақшаның біріншіден есебі жоқ сияқты, әсіресе бала үшін психологиялық. Ол бір. Екіншіден үстел үстінде, дастархан үстіндегі әңгіме қандай болу керек? Соны түсіндірсеңіз. Дұрыс айтасыз, сіз жаңа айтып жатсыз, ол ешкім білгенмен істемейді деп. Негізінде расымен дәл не айту керек, қалай сөйлесу керек деген білімі болған адам негізгі соны жасайды, егер білімнен өтсе. Оны мен ойлайым, білмегендіктен немесе бір көңіл бөлмегендіктен, қатты бір қабылдамағандықтан. Мән бермей, қабылдамағандықтан. Қазақта бір сөз бар, құлқы болмағандықтан. Иә, мүмкін. Ең бір ауыр нәрсе сол. Иә, мүмкін содан шығар. Ой, өсет, өскесін үйренет өз ақ деген сияқты. Өз травмасы өзіне. Иә, солай. Бет алды жаңағы жеңіл-желпі қарағандықтан деп ойлаймын. Ал негізінде шын мән беріп, жаңағыдай көңіл қойып, дейін қойып нетсе, оны мен мысалы, менен курс алған, консультация алған, мен марафоннан өткен аттанда керісінше айтады олар. Бізде осындай үйде осындай өзгерістер болып жатыр, балаларымыздың әңгімесі осындай болып жатыр деген сияқты. Сондықтан біріншіден өзгеру әрбір адамның өзінің қолында. Екіншіден жаңағыдай қандай сұрақ қойып едіңіз? Не, сен айттыңыз ғой. Әңгімелер қандай болу керек? Иә, әңгімелер дастархан басында жаңағыдай көп
біріншіден баламен уже 10 жастан бастап бала есептеп біледі, санды таныйды. Олмен отбасылық бюджетті міндетті түрде бірге ақылдасу керек. Мысалы, отбасылық бюджет келдіңіз, жаңағы әкесі отыр, анасы отыр, жаңағы балалар есі кірген есеп білетін мектеп жасындағы балалар отырып бірге біздің осы айда шығысымыз осындай. Саған велосипед керек па? Осы айда біз алып бере алмаймыз, өйткені ақшамыз осы айда жетпей кеткен, бірақ келесі айға қарастыруымызға болады деген сияқты. Яғни түпті жоқ алып бермейміз, оған ақша мүлдем болмайды дейміз, жоспар құрып, немесе 2-3 айда осындай ақша жинасақ, 10,000 теңгеден, немесе 20,000 теңгеден жаңағы жинақтақсақ, 3 айда саған алып бере алады екенбіз, 3 айда саған алып береміз деген сияқты баланы бірге кірістіріп отыру керек. Ол бір. Екіншіден, баланың көзінше кредит келіп қалып, уақыты келіп қалып, кредитін төлеу керек, сендерге ақша жоқ, кредитке беремін деген сияқты нәрселерді айтпау керек мүлдем. Үшіншіден, жұмыстан келгенде, осы жұмыстан шаршаймын, осы жұмыс ұнамайды деген сияқты жаңағы жұмысыңыз ұнамаса да сондай айтпау керек баланың көзінше, өйткені бала ойлайды, жұмысы ұнамаса да жаңағы барып жүр, демек олай болады. Ол да алдағы уақытта өскен кезде жаңағы бір риске баруға, таңдау жасауға оның құлшынысы болмайды, өйткені ол ата-анасынан көрді, ол нәрсе ол үшін қалыпты жағдай болады. Сондай бір негативті информация бермеу керек. Қаржы туралы ақпарат негативті ракурста емес, позитивті болу керек. Мысалы, мен сізбен келіспеймін. Бала бәрібір де үйде болғаннан кейін, сол бюджетке қарасты адам болғаннан кейін, велосипед алуға қаржы оған бөлінетіні туралы талқылағаннан кейін, ол үйдің ипотекаға алынғанды білу керек деп есептеймін. Және қанша деңгейде ата-ананың оны жаба алып жатқанын, және жұмыстың арқасында оны жауып отырғанын біліп отыру керек деп ойлаймын. Міндетті түрде. Демек, ендеше сіздің жаңағы айтқан пікіріңізді біз толықтырып өтуіміз керек. Сіз қазір курста отырмын деп ойлаңыз. Сіз қазір 19 миллионбыз ба, қанша миллион едік қазақтар? 19 миллион халыққа сол курсты өткізіп жатырмын деп ойлаңыз. Және бізге сізден детализация керек. Сізден қазір осы әңгімемізден бір 100 отбасы осы әдетті алып қалып, үйінде жалғастыра бастаса, ол тамаша болады. Соңына бір тақырыпты жеткізсек керемет болады. Мен сізге оны сызып көрсетейін. Кеттік. Сабақ жалғасып жатыр, құрметті көрермендер. Күн сайын өмір көркемде тікелей эфирде тегін тренинг. Мысалы, кеттік. Бала жаңағы халық отыр, жалпы отбасылық бюджет болады, иә? Отбасылық бюджет, отбасылық бюджет дейік мына жерге. Бұған жаңағы отбасындағы ер азамат және әйел адам өзінің бюджетін құяды отбасылық бюджетке. Енді одан қанша ақшаны біз жинаққа жібереміз, қанша ақшаны жаңағы несиеге жібереміз, қанша ақшаны тамаққа жібереміз деген сияқты адам не құрады, жоспар құрады. Бір нақтылайтын сәт. Көп жаңа туысқандар балаларды отырғызып қояды да, мама көп таба ма, папа көп таба ма деген сияқты сұрақтар қояды. Мен естіп көремін қонаққа барғанда, білетін шығар көрермендеріміз. Сосын мынандай сұрақ қояды. Маманың ақшасы өзінде қалсын, әкенің ақшасы отбасына арналсын дейді. Бұл сөзді әлеуметтік желіде жаңағы прокачка жасайтын адамдардың, инфобизнесмендердің өзі де осыны көп айтады. Яғни әкенің ақшасы отбасыға, әйелдің ақшасы қалтада деген сияқты. Осы сәтті бір нақтылап жіберейікші. Оны айтудың мысалы адам айтқанда мақсаты не? Қандай мақсатпен айтады? Айтқанымыз дұрыс па, соны түсіндіріп берсеңіз? Меніңше ондайды айту дұрыс емес, біріншіден. Және жаңағы неге? Біріншіден, мысалы, отбасылық бюджетте немесе ер адам ұстау керек барлық ақшаны, немесе әйел адам ұстау керек, немесе әркім өзінің ақшасын бөлек ұстау керек деген бір қалыптасып қалған қағида жоқ. Иә, ол біріншіден ол сол отбасының өзінің ішкілік ережесіне, ерлі зайыптының бір-бірінің келісіміне байланысты. Және мысалы, және мен мынандайға қарсымын, тек қана әйел адам, ер адам ұстау керек, немесе тек қана бір адам ұстау керек, әр адам өзінің ақшасын ұстау керек, және тек қана ер адам өзінің табысын отбасына жұмсасында, әйел адам өзінікін өзіне ұстасын деген. Әркім өз үлесін алдын ала жоспарлап алу керек. Неге әйел адам тек қана өзінікін ұстау керек те, ер адам мысалы отбасыға құю керек? Ол екеуі команда ғой былай қарағанда. Иә, сондықтан балаларды біз командамыз. Иә, біз әке шешеңге командамыз, сондықтан біздің ақшамыз ортақ. Осы не отбасы үшін деген сияқты түсінік беру керек деп ойлаймын. Жалпы мен оны өзім ұстанамын соны. Енді келесі бюджетті мысалы талқылаған кезде көбіне
жоқ дегенде 10% жана бюджеттің табыстың, кіретін табыстың жоқ. Иә, ол жинаққа кету керек. Жинаққа. Енді оны сіз депозитке жинайсыз ба, жоқ, жастығыңыздың астына қойып қоясыз ба, үйіңізде бір жерге салып қоясыз ба, оны өзіңіз білесіз, иә? Одан кейін, жалпы бізде Қазақстанда 30-дан 45%-ға дейін міндетті түрде ол міндетті шығындарға кетеді. Міндетті шығындар. Оның ішіне мынау деген 70-80 болып кетеді кейде. Негізгі осылай болу керек, міндетті шығындар. Қазір айтамын, оны сіздің сөзіңізбен келісемін. Ол потому что адамдар нетпейді, жоспарламайды. Сондықтан, ал негізінде Қазақстанның жаңағы инфляция, жаңа бағасымен осындай пайыздан аспау керек міндетті шығында. Оған жаңағы тағам кіреді, коммуналдық төлемдер кіреді. Негізгі несие кірмейді, бірақ біз енді барлық адам несие алғандықтан ол міндетті шығындарға, ай сайынғы міндетті шығындарға. Ал дамыған елдерде міндетті шығындар 30%-дан аспайды. Аман болсын, ары қарай. Келесі енді қалған 30-45, негізгі 50 дейікші мына жерде. Иә, 30-дан 40%-ға дейін бұл демалысқа кету керек. Иә, демалыс. Бұған енді ай сайынғы жаңа кафе, кинотеатр, немесе басқа жерге демалатын. Бұл кәдімгі жоспарлайтын адамның бюджеті. Енді шын... Той томалақ ше? Той томалақ осы демалысқа кіреді. Иә? Онда бітті ғой, қалмайды. Енді қараңыз, бұл жаңағы... Мен мысалы өз басым осылай жоспарлаймын, жаңа 40%-ын анау-мынау деп жазып қоямын, анау-мынау деп. Иә. Енді бізде барлығы мынандай сценарийімен өмір сүрмейді ғой. Қиындау. Иә. Өйткені әрбір семьяның несі, отбасының несі, табысы әртүрлі дегендей. Мен бір консультацияны бір апам айтады, сол осылай айтып жатсам, әй айналайын, өзіміздің табатымыз 200 мың, оның 100 мың несие төлейміз, жаңа 50 мыңын балабақшаға береміз, қалған тамақ аламыз. Сонда біз қайда жинаймыз дейді, да? 50 мың берсе жақсы ғой. Иә, негізінде көбісі ойлайды, тапқан табысымыз шығынымыздан артылмайды. Сондықтан ол жерде біз жинақтай алмаймыз, жоспарлай алмаймыз, оны несін жоспарлайсын, ондай ақшаны дейді. Негізі кез келген табысты жоспарлауға болады. Ол табысың үлкен болу деген міндетті емес. Мысалы, алайық, сіз сондай ойдасыз. Менің табысым шығысымнан артылмайды. Мен нені жоспарлайым деген ойдасыз. Енді қараңыз, айына сіз бір айда келдіңізде ауырып қалдыңыз. Тұмаумен ауырып қалдыңыз, ең жеңіл түрімен. Жоқ дегенде сіз дәріханаға кіріп, 10-15 мыңға дәрі аласыз міндетті түрде. Тек сироп пен мұрныңызға тамызғаның өзі сондайға шығады, бір таблетка алғаның өзі сондайға шығады. Ал сіз оны жоспарлаған жоқсыз ғой, осы айда ойлап тұрсыз, несие төлейм, жаңағы балабақша берем, тамақ алам болды. Бірақ сіз жоспарламаған жаңағыдай шығын шығып қалды, оған тауып тұрсыз, көрдіңіз ба ақша? Демек, сіздің жаңағы тауып отырған белгілі бір көлемдегі табысыңыздан бөлек бере аласыз деген сөз. Енді сол шығынды неге жинамасқа, енді ай сайын оны беріп отырмайсыз ғой, соны неге жинамасқа? Демек, әрбір адам кез келген табыста жинақтай алады. Осыны ұғыну керек. Енді... Осыны ең басты, ең басты қағида осы, иә? Ең басты қағида, құрметті көрермендер, енді көпшілік ойлап қалу мүмкін, жетпейді. Иә. Демек, үнемдеуім керек осы жағы. Осындай сценарий болған болса, осындай сценарий болса, өте жақсы неге жетуге болады, жинақтап. Немесе қосымша табыс. Иә. Жақсы, құрметті көрермендер, қаржыгер Фариза Сахиева біздің студиямызда қонақта болды. Сіздерге тікелей эфирде тегін осындай өзінің ақылы курсының негізгі техникаларын көрсетіп берді. Рахмет сізге, Фариза ханым. Рахмет. Тікелей эфирдеміз енді уақыт шектеулі, сондықтан рахмет сізге. Аздаған үзіліс, құрметті көрермен, сосын хабарымыз жалғасады. Хабарымызды қарай жалғастырамыз, құрметті көрермендер. Қожахмет Яссауи, Юнус Эмре, Хаджи Байрами, Вели сынды хикметтеріне музыка жазған жыршы, термеші бар ол Зағипа Имангазиева. Оның жазған музыкасы ЮНЕСКО тарапынан шығарылған хиттер жиынтығына енген. Біз енді бүгін студиямызға өнермен отбасын қатар алып жүрген, руханияттың дамуына үлес қосып жүрген Зағипа Имангазиевамен сұхбат құру үшін шақырып отырмыз студиямызға. Ендеше әңгімесін тыңдайық, әніне құлақ асайық. Зағипа ханым, келіңіз. Қалыңыз қалай? Сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Сәлеметсіз, жайғасыңыз? Әдемі бұп ажырланып, жарқырап. Отырыңыз, отырыңыз. Қалайсыз? Жақсымын. Иә, қош келіп қалыпсыз. Қош көрдік.
Өмір көркем, өмір тамаша. Көркем ба? Көркем. Иә? Иә. Болды. Өмірді көркемдеу әр адам өзінің қолында. Солай ма? Солай. Неге олай шештіңіз? Өткен ол ішкі жан дүние, ішкі әлеммен байланысқан. Сізге осындай түйінге келуге бір жағдайлар әсер еткен ғой, иә? Негізі бар ғой. Қандай жағдайлар әсер етті? Әр адамда әсер ететін жағдай болады. Сіздің жағдай қандай? Түрлі. Айтып берсеңізші. Сізден үйренсін көрермен. Иә, иә. Шабыт алсын. Иә, yeah, жалпы өмір көркем деп айтатын себебім жағы айтып отырсыздар ғой, мотивация беретін, адамға өмірге құштарлықты оятатын, сондай бір арнаға бұрылу үшін, сондай бір бақытты ұстану үшін менің жеке өзімнің жаңағы бағыт-бағдарым мынау ата-бабаларымыздың өсиет сөздері, ата-бабаларымыздың мынау жасып кеткен насихаты, мұның бәрі мотивация. Осы ата-бабаларымыздың жасып кеткен дүниелерінен мен үлкен қуат алып, қанша бұл дүние жаңа Сәттіғұл Кенжеғұлының айтқан сөзі бар. Бұл дүниенің белгісі дейді. Ұйқыдағы түсіңдей. Азамат болсаң кішік бол, мансапқа биік ісінбей. Жаманға еткен жақсылық далаға күткен кеткен күшіңдей. Иманыңды хақ деп біл, таразы мизам құрғанда жаппар хақтың құлдары. Және де айтып өтеді, бі дейді, әкім болсаң әділ бол, халқыңа бол тәлімді, орынсыз жерге ұрынба, әрқашан байқа әлімді. Қол соссаң да жеткізбес дүние терең түбіне, жетемін деп жанығып талайдың белі бүкілді. Бұның бәрі мотиватор емес па, мотивация емес па? Мысал айтап, батыр болып не керек, ерегіскен дұшпаннан кегінді алып бермесе. Падиша болып не керек, Бұхара халқы соңынан аш наразы шерлесе, балам деп айтып не керек, айтқаныңа көнбесе, әйелім деп не керек, мінезі шайпау адуын үйіне мейман келмесе, тентек деп айтып болмайды, айыбы болса мойындап, жігіттің бағы тайғаны дүниеде жалғыз мендесе. Бидің бағы қайтарда дейді, пара болар алғаны, ердің да бағы қайтарда, жала болар алғаны, нар жігіттер көтерер тағдырдың басқа салған. Біз қазір өсиеттерді, хикметтерді осылай біз әр тақырыптың басын шолып отыра береміз. Иә. Өзімізді айтпау үшін. Жарайды. Сіз өз инсайттарыңыз қазіргі жағы заманға сай тілдегі айтатын болсақ, инсайт дейміз ғой енді. Оны сол сырсандығыңызда қалдырғыңыз келсе, ашпайым десеңіз, өз еркіңіз. Жақсы. Бірақ мен сіздің оқиғаңызды білем. Сондықтан ол жерден көрермен түйетін жайттар бар екенін білем, сосын көргенмін ашайын деп. Жарайды. Жақсы. Бірақ білесің ба, осы күндері... Ол ертек сияқты болып кетеді да? Ертек айтып отқандай ол. Несі бар, бұл жерде талай жыр болған, талай ертек. Мың бір түн бұл жыр. Мың бір түндегі әріптестер ренжімесін. Былай ғой, сіздің мысалы енді талай әріптестеріңіз, соңыңыздан ерген жас қыздар бар әсіресе, осы жерге келеді. Қазір неше түрлі жа клип мәдениетімен қарқынды түрде дамып кетіп жатқан заман, иә? Бәрі жаңағы заманға сай былай басқаша бір кішкене бір жерін ашып қойып көрсетпесе, өтпей қаламын ба деген қорқыныш болады жастарда. Бірақ шынайы ұлтымыздың сонау түп тарихымыздан келе жатқан құндылықтарын бәз қалпында, саф қалқында, қалпында осылай сақтап ертеңге жеткізу мүмкіндігін сіздер ғана білесіздер. Өйткені соны практиковать дейді ғой, тәжірибе жүзінде іске асырған адамсыздар. Қалай, не дейсіздер жастарға, мысалы, халқы өнеріне, дәстүрлі өнерге, мысалы, университетке тапсырғысы келеді, ән айтқысы келеді, сахнаға жарқырап шығам дейді, бірақ тұрмыс бар, басқа бар, жаңағы даму бар, қоғамның сұранысы бар, болмай қалама деген екі өлі сюжет. Не дейсіз сіз? Негізі бұл менің басымнан да өткен жағдай. Білім ғой енді. Иә. Жағдай өткен, сондықтан да нар тәуекел ету керек. Нар тәуекелдік, жаңа тәуекел түбі жел қайық, өтесің де кетесің дейді. Бұл жаңа тағы да қайталап отырмын, бұл ішкі әлемнің сұранысына байланысты, тылсымнан келетін ғайып күштің несіне, толқынына байланысты. Ішкі сұранысты қайдан білеміз? Енді ол, мысалы, әр адамға Алла Тағала өзі бір қасиет береді ғой. Сіздің де қасиетіңіз бар, менің де қасиетім бар. Жалпы барлық халыққа береді қасиетті, иә, пендесіне. Бірақ оны ары қарай дамыту, оны ары қарай өзінің шыңына жеткізу, ол өз адамның өзінің қолында, әр адамның. Сондықтан оған табжылмай, талап етіп, еңбек қылу керек. Ол жолда түрлі-түрлі
шайқастар болады, түрлі-түрлі кедергілерді кездеседі. Карьерада қандай шайқас болды сізде? Бәсекелестер ма? Әлде кім? Өйткені бұл өмір жақсы мен жаманнан тұрады, ақ мен қарадан тұрады. Не нәрсенің екі жағы болады. Ол жағы да мен ойлайым екеу де пайдалы. Жақсы, жарайды. Сіз жаңа біз көрермендерімізге өзіңізді талай жазған дүниелеріңіз бар деп жырды айтып отырмыз, иә? Осы бағыт туралы айтып отырмыз. Екінің бірінің қолынан келе бермейтін дүниелер. Осы шығармашылығыңыздағы осы бағыт туралы айтып беріңізші. Жалпы енді мынау адам ішкі жан дүниесінде 9 ай 9 күн толғатқандай жаңағы дүние ғой, музыка деген ол кез келген адамдар жазатын шығар, бірақ енді мен әр музыканы жазатын кезде өзім ауырам. Ауырғанда да сол әлемнің ішінде болып, бір ауырып, бір тұрып, сондай әсіресе мына өмірде болып жатқан, мысалы, менің өмір ағысы деген әнімнің туы да, мен осы өнер саласында филармонияда қызмет етіп жүрген кезімде, ой, бір арманның жетегінде бүткіл әндерімді партитураға түсіріп, оркестрге түсіріп, міне 5-ші қазан күні концертімді өткізем деген, арман ғой үлкен. Иә. Сондай өткізем деген кезде, менің аяғымнан қандай адамдар шалып, сол концерт болмай қалып, менің ұнжылғам түсіп, сонда үйге келіп, жұмыстан шығарылдым, жұмыстан қуылып, сонда бір жағдайда жаңа өмір ағысы деген үйге келіп, ана әуен келіп тұр, бір құлап, бір тұрып келемін ұмтылып, өмірдің ағысында, біреуден қаламын, біреуден озамын, тағдырдың тоғысында, жылаймын, күлемін, қажеймін, түлеймін, арымның қонысында, женемін, женілем, сүйемін жерінем, тағдырдың тоғысында деген. Осы, мен ойлайым, өмір өзінің бір ашы, сондай бір жаңағы кедергілерін келтірген кезде жаным қысылып, Абайдың бір сөзі бар ғой, ыза шығар білімнен, қайғы шығар ілімнен, ыза мен қайғы қысқан соңай зар шығады тілімнен деп. Абайдың айтқаны бар ғой, сол сияқты анау қысқан кезде өзімнің жан дүниемнен шыққан осы өлең, өмір ағысы, арман деп аталады, оны дүйім халық, хит болып жатыр дейді ғой, дүйім халық соны орындап жүр, жақсы көреді. Соны орындап беріңізші? Арманды ма? Бір терме деп ойлап едім. Кәсермен де орындайсыз? Иә. Арманды орындап берейін. Ақыры осы сөз болды екен. Иә. Ақыры осы. Ол қай ән деп қалды ғой көрермен, иә? Қызығып қалды. Ол қай ән өзі, ол қандай хит, мен білейін, естекші қанекей деп. Бірақ енді сіз айтып отырған әңгіме енді рас, әрдайым, бірақ сол құлау, сүріну, тұру сізді өзіңіздің үздік нұсқаңызға жетуге көмектеседі ғой? Иә. Дайын ба домбыраңыз? Сөзі Ерқожа Тілепбердиев ағамыздың сөзіне жазылған өзімнің әнім, өмір ағысы. Бір құлап, бір тұрып келемін ұмтылып өмірдің ағысында, біреуден қаламын, біреуден озамын тірліктің жарысында, жылаймын, күлемін, қажимын, түлеймін арымның қонысында, жеңемін, жеңілем, сүйемін, жерінем тағдырдың тоғысында. Арман, арман, ағарыптан атпай ма? Арман, арман, қызарып күн батпай ма? Арман, арман, шуағы бол шақ қайда? Арман, арман, әдемі шабыты бар ән екен, өзінің қуаты бар ән екен. Енді шығармашылығыңызда жарайды, сол кезде бір концерт болмай қалған шығар енді, бірақ болатын шығар? Иә, онан кейін мен ол филармониядан кеткеннен кеттім, енді жаңағы сұлап. Өнерсізден кеткен жоқ қой? Иә, бірақ сонда жаңағы, енді ол уақыт не, 2010 жылдар ғой, енді ол уақыт бір қиыншылық уақыт, Астананың жаңадан жаңағы аяғына тұрып атқан уақыт. 10 жыл бұрын? Иә.
Сонда жаңа сұлап жатырмын. Өнер адамдар уже сұлақ шоу өзі жаңағы. Көңілдің, сезімнің адамдары олар бірден болмай қалса. Сонан бірақ өзім, дейді ол, ішкі әлеміме сеніп, жүрегіме сеніп, өзімнің нық тұралатыныма сеніп тұрмын. Бірақ бір уақытша бір сұлап жатыс болып тұр. Сонан үйге келіп уайымды. Мен қалай өмір сүремін? Қалай мына квартираның ақшасын төлеймін? Мен мына қызымды қалай бәрінің басында ғой, мына жеткіземін. Нағыз жыр осы ғой. Иә. Енді не істеймін мен, а? Сонан бір күні сөйтіп, иә, бірақ мен айтам, мен тастамайтыныңа сенемін, Алла тағалам деймін да. Сон жатырмын, звонок келеді. Бір кезден кейін, қандай звонок десеңізші? Осыны айтады. Сізді Түрік дүниесі фестиваліне шақырайық деп едік. Сізді Түркияға... Пәтер төлейді нақты болды. Түркияға бірақ айтты, гонорар төлемейміз деді. Иә, гонорар төлемейміз деді, тек жол ақыңыз, онан кейін жаңағы жататын жеріңіз. Түрік дүниесі, көшпенділер ойын емес пе? Түрік дүниесі, мынандай болды, 2013-те осы Түрік дүниесі несі осы... Солай басталып, сосын арқауы... Астанада болды, Астана арқауы, онан кейін Түркияға берілді. Астан арқауынан кейін, сосын бірақ гонорар жоқ деді. Енді не де болса мен тұрып кетуім керек, серпілуі керек, энергия керек. Гонорар бермейді деп тұрып алмайсың ғой енді. Сосын не де болса енді ойландым, қазақша ән міндет түрде айтылады. Енді өзім қазақ-түрік шайырларының арасында маған ұстақтары және ерекшеліктер тақырыптан қорғадым ғой. Онан кейін бір қазақтың әні, сонан кейін бір түріктің әнін орындап. Сол жақта мәдениет министрі данышман деп айтады, Нави Ғабычы деген үлкен жаңағы атамыздың көзіне түсіп, ол кісі мен дауысымды ұнатып, сонан кейін мен шақыруды әлі күнге дейін жұмыс істеп келе жатырмын Түрік дүниесі платформасында. Тамаша, тамаша. Демек әйтеуір бір бағыт табылды екен, иә? Сондықтан да сенімді жоғалтпау керек, алға ұмтылу керек, бір құдіреттің бар екеніне сену керек, алып шығатынына сену керек. Мен айтамын, мынау көзге көрінбейтін ақшадан да, дүниеден де басқа құндылықтар бар, ол көзге көрінбейтін құндылықтар. Оның көбісі бара алмайды, ара жігін айыра алмайды. Сондай құбылыстарға, сондай ғайыптарға сену керек деп ойлаймын. Жақсы. Өз бойыңыздағы сізді алға жетелеуші күшке сену керек деп ойлаймын. Жақсы, толықтырып отырмын ғой енді, айбеттеңіз. Осы сөз басындағы мысалы, осы дәстүрлі өнер, халықтың сүйікті өнері. Қазіргі таңда енді елімізде жақсы нан табуға болатындай өнер ма? Жұмыс бар ма бұған? Жұмыс деп кете ала ма? Жастарға жігерлендіру үшін, қызықтыру үшін не дейсіз? Негізі рухани әлем дейді ғой. Бұрынғы біздің ата-бабаларымыз сатулы сөзім менде жоқ деп ағартушылықпен айналысқан ғой. Мына домбырамен рухты тәрбиелеген. Енді қазіргі осы заман енді материалдық әлемге ғана бой алдырып бара жатырмыз да, рухани. Мен ойлаймын, негізі рухани әлем мен материалдық әлем бір болған кезде ол өте бір керемет биіктікте боламыз. Рухани баюға ұмтылыс бар кезде қолындағы материалдық бар байлығын беруге дайын адамдар көп қазір. Сондықтан материя мен рухани құндылықтардың үйлескен тұсы шығар осы. Осы. Жақсы. Қандай терме орындап бересіз бізге? Нұртуғанның жыр бастауына орындап берейін. Нұртуғанның жыр бастауы. Бізде тікелей эфир. Сондықтан сыр бойы сізбен тұтасынан орындап тыңдайтындай жақсы бар екен, бірақ біз тікелей эфирдеміз. Білемін. Жыр бастауы Нұртуғанның, білесіздер, сыр бойында үш мектеп бар. Соның арал... Мен барып қайтайын сізді тыңдап отырып. Аралдың ағиық ақын Нұртуғанның. Қолға алып домбыран ау еттім ермек, мақсатым осы көпке кеңес бермек. Сөйлейін білгенімше бой баламай, сұрайын бастаған соң кімнен көмек. Жақсының шарапаты халыққа тиет, қадірін тіршілікте қайдан білмек. Алтынның қолда барда қадірі жоқ, бір күн ай қолдан кетсе болар керек. Жақсының көлеңкесі ауып кетсе, шақасын мию алай бір бәйтерек. Шешеннің сәні мынау, сөз мәнерлеп алдында отырған көптің келемек. жиналып мерекеде сөз сөйлеткен,
ата жолы келе жатқан ол бір сүрдек. Көп отыр өнерің дау көрмек үшін қызыл тілі орның келді ау сен сөйлемек. Көп отыр өнерің дау көрмек үшін қызыл тілі орның келдің ай сен сөйлемек. Тамаша жыр. Я құрметті көрермендер, біздің студиямызда жыршылар, жыраулар династиясының жалғасы Зағипа Иманғазиева әдемі әңгімесімен, әдемі әнімен. Көп рахмет сізге, шығармашылық табыстар тілейміз. Тыңдаушыларыңыз көп болсын. Рахмет. Аздаған үзіліс, сосын хабар жалғасады. Иә, әдемі әңгімемен хабарымызды жалғастырып жатырмыз, құрметті көрермендер. Иә, күн салқындады. Енді жып-жылы плед дей ма не дейді, қалай жылы дүниелерді орап алып, үйде кино қосып қойып, отбасы болып, жайлы, жылы атмосферада шай ішетін, анау-мынау әдеттегідей қара шай, сүт шай емес, басқаша шайлер, мейрамханадағыдай дәмді шай ішетін науқан басталып жатыр. Әсіресе ертең келе жатқан жаңа жылға дайындықтың кездерінде бұл тіпті әдемі көрініс болады. Бірақ осы отбасылық дәстүрді ағзамызға пайдалы етіп ұйымдастыру керек. Әсіресе маңыз бар, жалпы тұмауратып тұрған кезде қандай ем қабылдау керек деген сияқты сұрақпен жүрген болсаңыздар, құрметті көрермендер, біз сіздерге қазір студиямызға келетін нутрициолог маман Салтанат Жолдасбековамен бірге осы отбасылық әдемі дәстүрге айналатын тәтті шайлер арқылы ағзаға көмектесудің тәсілдерін айтып береміз. Жай ғана айтып емес, сол дәмді шайлердің, шайлардың қалай болады өз рецептін көрсетеміз. Ендеше біздің студиямызда қонақта Жолдасбекова Салтанат нутрициолог. Келіңіз, Салтанат ханым. Келіңіз, келіңіз, келіңіз. Бұл өмір көркем, бұл жерде нутрициологтар тамақ істейді. Жүргіз. Басқа жерлерде сізге шай дайындатам, осылай айтыңызшы. Енеңізден басқа біреу. Өмір көркем де. Иә, енеден басқалардың шай дайындатқызбайтын әдеті бар, бірақ біз жасатамыз. Орамал тағып алайық, иә? Иә, тағып алайық. Шашымыз кетпесін. Иә, жалпы осы студиямызға енді әзілдеп жатырмын, бірақ нутрициолог мамандар жалпы. Сала мамандары үнемі өзі айтып қана қоймай, теорияны практика жүзінде қалай жүзеге асыруға болады, түсіндіріп те жатады. Бүгін біз үш шай дайындаймыз деп тұрмыз. Иә, үш шай дайындаймыз. Бүгін мен бағдарламаға бұл үш түрлі шайды бекерден бекер алып келген жоқпын. Қазір бізде күз мезгілі, адамдардың иммунитеті вирустарға, бактерияларға шыдамай, адамдар көп ауырып жатқан мезгілдердің бірі. Яғни бұл шайлар біздегі осы иммунды клеткаларды оятуға, иммунитетті көтеруге, тұмауратып қалған кезде тезірек жазылуға әсер етеді. Күнделікті ішетін қара түйіршікті шайға қарағанда бұлар өте пайдалы. Мәселен, күнделікті жаңағы ішетін қарапайым шай, ол керісінше ағзадағы темірдің бәрін шығарып, иммунитетті төмен түсіреді. Сондықтан осындай мезгілде қара шайдың кішкене ондай кезде зияны бар ма? Иә. Түсінікті. Ал біз не істейміз? Мынау енді апельсин бар жерде бар. Мынау не? Қазір мен орамалым. Жалбыз. Аха, бізде жалбыз, мұнда апельсин, алмұрт, лимон және де мынау. Мынаны көрсем, күлкім келеді, өйткені есіңізде шығар, карантин кезінде қатты қымбаттап кетіп еді. Қымбаттап, аха. Иә. Тамыры, имбирдің тамыры. Зембірдің тамыры, иә. Аха, одан кейін мында бізде мүкжидек, және де пихама. Жоқ, мүкжидек ол клюква. Қызыл түсті клюква, мүкжидек. Одан кейін шырғанақ, бұл облепих сары түсті, бұл шырғанақ деп айтамыз. Шырғанақ. Одан кейін бал, бал міндетті түрде табиғи болуы керек. Және де үш түрлі шай дайындаймыз. Біріншісі, мінекей, бізде каркаде шайы болады. Одан кейін бізде мыңбірдің шайы. Мұнда тек қана жапырақтан жасалынған құрамында жаңағы бояулары жоқ. Яғни ағзамызға зиян емес. Және үшінші, міне бізде бұл жапырақ шайымыз. Ау не? Қалампыр. Гвоздика. Иә, иә. Қалампыр. Және де ең соңғы бұл бізде корица. Корица. Корицаны корица деп айтып қойсақ ешкім иә қосып тастамайтын шығар бізге. Ең бірінші дайындауды біз оңай бұл қызыл түсті шайымызден бастасақ болады. Ешнәрсе апельсинді. Мұнда апельсинді ғана қосамыз. Лимон турай берсеңіз болады келесі шайларға.
Бұл шайлар өте пайдалы дегенмен қарсы көрсетілімдер де бар. Иә, кімдерге? Қандай жағдайда болмайды? Мысалға, дәл қазір біздің мынау дайындайтын каркаде шайымыз өтінде тасы барларға, гастрит, язвасы бар адамдарға ол болмайды, приступ беруі мүмкін. Және де егер бұл шайды ыстық күйінде ішетін болса, ол қан қысымын төмен түсіруге, ал салқын кезінде ол көтеруге әсер етеді. Сондықтан жаңағы қан қысымы ойнамалы адамдар болса, абайлап ішкен дұрыс, ескеруіміз керек осыны. Яғни тұмауратып жатырмыз, тықтай шай ішуім керек деп, нан демдеп, не қан қысымы жоғарылап кетіп, не төмен түсіп кету қауіпінен адам сақтануы керек. Яғни суыған кезде ол қан қысымын төмендетіп жібереді? Иә. Әсер етеді, ыстық кезінде кішкене көтереді. Егер адамның жаңағы қан қысымы қалыпты болатын болса, негізі оны сезбейді. Бірақ кейбір кісілердің қан қысымы тұрақты болмайды. Ойнап тұратындар болады. Бізде шаймен бірге саламыз. Иә, негізі бар ғой, үй жағдайында егер мынаның барлығын блендермен еш жер суға қосып жіберетін болсақ, пюре сияқты. Иә, дамы ыңғайлы болады. Мінекей, мынау неге каркадемізге мүкжидегімізді қосамыз. Енді мүкжидегімізді қосамыз да. Мұнда сыймай қалды, негізі көбірек әлде де қосуымызға болады. Және де шайды дайындаған кезде, мұнан өтпей тұрнадан, шайды дайындаған кезде, шайнегіміз... қосып жіберші. Бізге ыстық күйінде, қайнаған кезде бірден демдеуге болмайды. Себебі біз мына жерде мүкжидектің құрамындағы дәрумендерді сақтап қалу үшін, апельсиндегі С дәрумендерін сақтап қалу үшін шайдың кішкене бір минут суыған судың күтіңіздер. Өйткені біз қазір одан кейін бал қосамыз. Бал бізде бұл жерде... Балды ыстықтай болмайды. Иә, бал ол табиғи антиоксидант, яғни ол деп отырғанымыз біздің ағзамыздағы вирустарды, бактериялардың барлығын шығарады. Бірақ біз оны дұрыс пайдалануымыз керек ол үшін. Суымыз қайнаған кезде бірден оған бал қосуымызға болмайды. Лайфхак айтайын ба, әйгерім ханым? Осы балдың қасиетін қалу үшін шайға балды қоспай, қасықпен суыған кезде. Балды ыстықпен араластыруға болмайды дейді ғой? Иә, болмайды. Сол үшін кішкене әзірге демдесін, келесім. Көрермендерге көрсетіп қояйын, ренжімесеңіз. Демдеген шайды өзім қоям деп. Абсолютно ал кетеді. Келесі бізде енді бұл сары түсті шайымыз. Сары түсті шайдың иммунитетке пайдасы бар, иә? Дәл осы жердегі ең витамин С-ға өте бай ол бізде... Имбирь. Шырғанақ, аблепиха. Аблепиха, иә. С витамині... Ең қышқыл шай ғой. Иә, С витамині ең бай дәл осы жидек болып есептеледі. Мұны енді ше, білесіз бе, көп арулар жаңағы тоңазытқышқа, мұздатқышқа салып қатырып-қатырып қойып, кішкентай кубик пішінде сықылады да, сосын шайдың ішіне салып тастап отырады екен. Одан ешқандай пайдалы қасиеттері жоғалмайды ма? Енді тоңазытқышқа салған кезде, мұздатқышқа қатырып тастаған кезде негізі белгілі бір мөлшерде ол бәрібір азаяды. Бірақ біз енді одан басқа не жоқ. Сақтаудың тәсілін білмейміз, иә? Сақтаудың тәсілі жоқ. Және де былай жасауға болады. Осы шай дайындағаннан бөлек лимон, апельсин, осы аблепиха бәрін блендермен езіп тастап, қатырып, пюре етіп дайындап, сок жасап ішуге болады. Балалар тіпті байқамай қалады. Аблепиханы азырақ салсаңыз, балалар байқамай қалады. Иә, байқамай қалады. Шай салмаймыз ба? Шай саламыз. Мен мына жерде айтқым келіп тұр, аблепиха аллергия беруі мүмкін адамға. Қызарып? Иә, қызарып, тіпті кей жағдайда адамдар тұншығып та ауырып қалуы мүмкін. Аллергия қосып кетуі мүмкін. Мына жердегі өнімдердің барлығы... Мына жердегі өнімнің барлығы аллергия береді. Яғни адам оны білмей қалуы мүмкін. Сондықтан осы уақытқа дейін, егер де бір теріңізге кез келген бір бөртпе шығуға бейім болса, немесе тамақ жегеннен кейін анда кекіріп, асқазаныңыз қыжылдап, сондай тамаққа сондай реакция білдіретін болса, демек ол адам аллергияға бейім деген сөз. Теріде проблема болады. Ішіп көресіз, шамалы отырасыз. Иә. Бәрі жақсы болса, әрі қарай көбірек іше бересіз. Иә, көп мөлшерде ішпеуге кеңес беремін. Ал егер жаңағыдай теріге проблемалары көп болатын болса, онда салдық қой лимон. Салдық қойып жүрейік, иә.
Сондықтан аллергияны тоже ескеруіміз керек. Бұл иммундық шай, құрметті көрермендер, бірақ аллергені жоғары көрсеткіші бар көрермендерімізге сәл сақ болу керек. Бұны да тұндырып қойғанымыз дұрыс сияқты. Сары шай. Сары түсті шайымыз. Мұны тіпті бар ғой, негізі блендермен істесе мүлдем ерекше дәм береді, ерекше иіс береді. Осылай да ұнайды маған. Тұндырып қойып, ішінде шәйнегінің түбінде жапырақ-жапырақ болып жатады ғой. Әдемі ғой? Әдемі болады. Иә. Енді үшінші шайымыз қандай? Үшінші бізде бұл жеміс қосылған. Бізге енді жалбызымыз керек. Жалбыз ең керемет шай болатын сияқты. Жалбыз өте пайдалы, бірақ ер адамдарға азырақ тұтынған дұрыс. Күнделікті жалбыз қосылған шай. Негізі жалбыз мынау тестостеронға әсер етеді, шамадан тыс пайдалану. Иммунитетті көтеремін деп 8 оператормызды шоқылдыңыз. Күнделікті емес, аптасына бір 2 рет, 3 рет тұтынуға болады. Есі тамаша. Жалбыз асқанда бізде груша, бізде алмұрт. Нені турай берсеңіз болады? Нені? Алтын. Алтыннан да қымбат. Қалай турайтын өзі? Содан кейін бастыртқан мүлде мұстағымды. Иә, өйткені карантин кезінде мұның хит болған себебі бұлардың барлығы біздің иммунитет қабығымен қоса беруге болады, алуға да болады. Ол әр адамның өзінің таңдауында болады. Иммунитет үшін бәріміз де осыны ішсек, ковидтан аулақ болатындай болады. Құрамында А, С витаминдері, яғни олар иммунобустерлер деп аталады. Яғни ана иммунды клеткаларды сала беріңіз. Көбірек болды болады. Иммунды клеткаларды, иммунды клеткаларымыздың көбірек бөлінуіне әсер етеді. А, С дәрумендері, яғни осылардың барлығы бізде осы жидектерімізде бар. Бір-бірімен үйлес ингредиенттерді құрметті көрермендер өздеріңізге көрсетіп жатырмыз. Әр шайдың өзінің миссиясы бар. Мынау иммундық шай, сары шай. Бұл жердегі ингредиенттер сіздің иммунитетіңізді жоғарылатуға көмектеседі, бірақ аллергетиктерге сәл сақ болу керек. Мынау қызыл шай не үшін? Бұл да жүйке жүйесін жақсы демалдырады. Кофені ауыстыруға болады. Релакс шай. Релакс шай, құрметті көрермендер. Бірақ бұл қан қысымыңыз ойнамалы болса, абайлаңыз. Кішкене бірге шешіп көресіз, бәрі жақсы болса жалғастыра бересіз. Және үшінші шай жаңағы жеміс жидек шайы. Бұл жерге біз зімбір қостық. Қалампыр, одан кейін корицаны қостық. Корица қостыңыз, иә? Иә, бөліп қосып жердім жаңа. Енді демдейміз. Үш шайымызға да, балды қосуымызға да болады, немесе жаңағы мен айтқан лайфхакты пайдаланып ішсек те болады. Нутрициолог Салтанат бізге енді балды, бірақ енді көп айтылатын ақпарат, балды шайға ыстыққа салмаңыз, аузыңызға салып жіберіп, сосын барып шай ішіңіз, сол кезде пайдалы өнімдерін көбірек сақталады. Бұның барлығын кешкен дұрыс па, қай кез дұрыс? Әрде бола береді. Бола береді. Иә, тек қана каркаде шайы бұл ұйқыны ашып жіберуі мүмкін. Тек күннің алғашқы бөліктерінде ішкен дұрыс. Иә, қалғандарын кешке іше беруге болады. Сол құрметті көрермендер, Салтанат ханым, үш шайды бірден 15 минуттың ішінде дайындап жібергеніңізге рахмет. Енеңіз бес қойды деп ойлаймын. Жалпы енелердің бәрі риза деп ойлаймын. Отбасы болып, осылай алдағы келе жатқан жұма, сенбі, жексенбілерде әдемі шай ұсынсаңыздар жақсы болады. Өмір көркем болсын, өмір түрлі түсті болсын, өмір пайдалы болсын. Өмір сізге тек қана жақсы жағынан ұнамды тұстарын көбірек көрсетсін. Салтанат ханым, рахмет сізге. Аздаған үзіліс емес, ойбай, ертең сағат 1:30-да тікелей эфирде өздеріңізбен қауышамыз, ардақтаған ұлттық арнада болыңыздар.